Аневризмадан кейінгі қайта туу клеткалық деңгейде сауығудың күші. Аневризма бұл жай ғана медициналық термин емес, бұл тамырдың әлсіреп ішкі қысымға шыдай алмай жарылуға дайын тұрған нүктесі. Сыртта ештеңе байқалмауы мүмкін, бірақ іште секунд сайынғы қауіп төніп тұрады. 2020 жылы мен дәл осындай диагноз алдым: аневризма сонной артерии без разрыва. Бұл миға қан жеткізетін негізгі тамыр. Дәрігерлер операция жасады, сәтті өтті, мен аман қалдым, бірақ сол сәттен кейін менің өмірім мүлде өзгерді. Мен түсіндім, физикалық жара жазылады, бірақ клеткалардағы энергия баяу қалпына келеді. Әлсіздік, бас айналу, қорқыныш, жүйкенің жұқаруы, бұлардың бәрі тамыр емес, жасуша деңгейіндегі шаршау екенін кейін түсіндім. Сол сәтте маған табиғи жол іздедім. Осылай мен клеткалық тамақтану философиясымен таныстым. Бұл жай дәрумен емес, бұл әрбір жасушаға энергия, оттегі және өмір береді. Клетка біздің ең кішкентай, бірақ ең дана бөлшегіміз. Ол сау болса, ағза сау. Ол әлсіресе, бүкіл дене дабыл береді. Фульвогумин Макс менің жасушаларымды қайта оятқан. Ол менің қан айналымды, энергия алмасуымды, тіндердің тынысын ашты. Рич Баобаб Астюэл қалпына келудің табиғи тірегі болды. Бір күні мен өзімді тыңдап отырып байқағаным, басымда ауырлық жоқ, ойым таза, жүрегім тыныш, энергияға толымын. Қорытындылай келе, бүгін мен әр адамға айтқым келетіні, адамды тірі ұстайтын жүрек соғысы емес, жасушаның өмірі. Клеткаға энергия берсең, өмір өздігінен жаңарады.